Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akala thawman aw basalan faly'tazilna wa liy'tazil masjidana wa liyaq'ud fi baytihi. Rawahul Muslim, Babul Masajid. Imam Muslimning jinog'ida келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: пияз жеген адам және де сарымсақ жеген адам бізден және де біздің мешітімізден ұзақ болсын дейді. Уали яқуд фи байдихи, үйінде отырсын дейді. Хадистің түсіндірмесінде айтады: сарымсақ және де пиязбен шектелмейді дейді. Адам баласы мешітке келген кезде мейлі қандай жағдай болса да жамағатты рахатсыздандырмау керек. Мейлі киімнің иісі болуы мүмкін, дененің иісі болуы мүмкін, аяқ киімнің иісі болуы мүмкін. Сондықтан біз күнделікті өмірде байқаймыз, кейбір адамдар осы мәселеге мән бермейді. Білесіз ба? Сіз Аллаға құлшылық қылуға келіп отырғаннан кейін осы киімнің тазалығына, дененің тазалығына бауырлар мән беруіміз керек. Сіз мұсылман екеніңізді осы нәрсемен көрсетуіңіз керек. Халық, ағайын туыс, жора жолдасыңыз, бауырыңыз, ата-анаңыз, ұлыңыз, қызыңыз осы нәрседен қарап үлгі алатындай болу керек. Нағыз сүннет осы мінекей бауырлар. Сондықтан Алла Тағала баршамыздың ниетімізді, ықыласымызды қабыл етсін.